Ел жаңалықтарына оралайық. Алматы қала аумағындағы құрылысты жоспарлау бойынша қоғамдық талқылау өтті. Адамдардың шаһарға, сондай-ақ мегаполистің маңындағы ел мекендерге үздіксіз ағылуы өңірде халық санының күрт артуына келді. Бұл өз кезегінде баспана, жұмыс орны, мектеп, емхана, жол мен қоғамдық көлік қатынасы сияқты әлеуметтік қажеттілікті күн тәртібіне шығарды. Яғни экономикаға түсетін қосымша салмақтан бөлек реттелмеген еңбек күші мен құқықтық тәртіпті қамтамасыз ету сияқты талаптар туындады. Осы олқылық орнын толтыру мақсатында агломерацияларды дамыту туралы заң жобасы мақұлданды. Ал жобаның өзі жыл соңына дейін қоғамдық талқылаудан өтеді. Құжат қабылданғаннан соң көптеген мәселе реттеледі деген жоспар бар. Актуальные вопросы для алматинской агломерации. Агломерацияға кіретін Алматы және маңындағы аумақты мүмкіндіктері өте көп. Бұл жерге туристтер де, ел азаматтары да көп келеді. Ауа райы да қолайлы. Техникалық, мәдени әлеуеті жоғары. Алматы қаласының өсуі Қонаев қаласының бас жоспары ескеріледі. Жаңадан бірнеше қалашық салынады.